Қалайсыздар достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге тағы да бір пайдалы видеомен бөліскелі отырмыз. Каналымызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода біз 2023 жылы сұранысқа ие және де аз ақшамен бастауға болатын, жұмысы қатты күрделі болмайтын 10 бизнес идеямен бөлісеміз. Бұл бизнес идеялар арқылы сіздер өздеріңіз қолданып, бизнес жоспар жазып, мемлекеттік гранттар мен субсидияларға қатысып көрсеңіздер болады. Бізде бірінші идея гаражда құлпынай өсіру. Көп адам енді құлпынай өсіруді қиын деп ойлайды, бірақ та негізі қатты қиын бизнес емес. YouTube-та қарасаңыздар, видео сабақтары өте көп. Және де бір үйдің бір бөлмесін немесе гараж болса, бір 20 квадрат жер болса, бір отбасыға жақсы жететіндей оборот жасап отыруға болады. Екінші, ескі жиһаздарды қалыпқа келтіру, яғни реставрация мебели. Қазір елімізде бұл сала өте негіз сұранысқа ие, бұрыннан бар сала. Алайда ауылды, аудандық жерлерде бұл саланы қызмет көрсететін мамандар өте аз. Сол себепті аудан, ауылдың тұрғындары кәсіп жасаймын десе, осы кәсіпті үйреніп іске асырса болады. Үшінші, бізде етті бағыттағы құстар өсіру, яғни құс еті бізде сұранысқа өте ие, және де 3 ай 4 айда жақсы өзінің жемісін береді өсіретін болсақ. Одан кейін төртінші бізде кинорум, яғни көпшілігіңіз түсінбей де жататын жарсыздар, бірақ та қазір елімізде жақсы дамып келе жатыр бөлмедегі кинотеатр. Отбасымен, достармен және де отбасылық паралар барып бірге көріп қайтатын бір бөлмеде шағын кинотеатр болады. Бұл да жақсы бизнес. Сонымен қатар бесінші бізде балаларға арналған массаж бен емдеу орталығы. Бұл қалада өте жақсы дамып келе жатыр. Аудан, ауылды жерлерде бұл саламен қызмет көрсететін мамандар өте аз. Сондықтан аудан, ауыл жерлерінде осындай шағын массаж бен емдеу балаларға арналған орталық ашса өте жақсы болады. Алтыншы, бізде бассейнде балық өсіру. Қазір елімізде соңғы 4 жылдың көлемінде балық шаруашылығы өте қатты дамыды. Балыққа сұраныс өте жоғары. Сол себепті осы арнайы бір үлкен жер болмаса да бастап көруге болады, және өзінің жемісін береді. Арнайы бассейндер қазып, ауладан етті бағыттағы балықтарды өсіруге болады. Жетінші, сүт өнімдерін өндіру. Біздің еліміз жалпы сүт өнімдерін өте көп пайдаланады. Мысалы, құрт, ірімшік, сол сияқты енді заттар ғой, өнімдер. Бұларды өндіретін өнімдер цехтарда өте көп, және де тұтынатын халықта көп. Сондықтан сұраныс бар. Ауылды жерлерде болсын, аудандық жерлерде болсын, бұл кәсіп саласын жасап көруге болады. Келесі, сегізінші, бұл бұрыннан бар бизнес, және де әлі де сұранысқа ие болады, бұл сұраныстан түспейді, жылыжай бизнесі. Теплица егу, қарапайым қызанақ пен қиярдың өзінен жақсы табыс тауып отыруға болады. Сегізінші бизнес идея бізде бұл соңғы 2 жылдың көлемінде елімізде жақсы дамып келе жатқан эбоксидный смоладан жасалатын сағаттар, және де үйге арналған картиналар, бұйымдар. Соңғы 2 жылда бұл сала өте жақсы дамып жатыр, тіпті арнайы оқытатын орталықтар да қазір ашылған. 10-ші бизнес идея бізде бұл бөдене шаруашылығы. Білесіздер, бөдененің еті мен жұмыртқасы өте сұранысқа ие. Міне достар, көрдіңіздер, осындай жақсы деген 10 бизнес идеяны іріктеп, зерттеп, саралап, қарап сіздерге ұсындық. Осы бизнес идеяларды пайдаланыңыздар, көріңіздер, гранттарға, субсидияларға бизнес жоспар жазып, осы идеяларды ұсынып, қатысып көріңіздер. Баршаңызға сәттілік!